Маңғыстаулық өрт сөндірушілер республикалық чемпионатта 2-1 өрт сөндіру техникасын ұтып алды. Қазақстан Республикасы төтенше жағдайлар комитеті ұйымдастырған дода Атырау қаласында өтті. Оған еліміздің түкпір-түкпірінен 18 команда қатысқан. 4 күнге созылған жарыста құтқарушылар 100 метрлік жолақтан өтіп, мұнара қабаттарына шабуыл жасап, жауынгерлік қанат жайып сынға түсті. Сондай-ақ өрт сөндіруден жарысты. Маңғыстаулық топ барлық сайыста жоғары нәтиже көрсетіп, бірінші орынды иеленді. 26-шы рет ұйымдастырылған чемпионаттың биыл жүлдесі қомақты болды. Бас жүлдеге 2 өрт сөндіру көлігі берілді. Арнайы техникалар облыстық департаменттің материалдық техникалық базасын толықтырды. Қазіргі таңда бізде 91 единица техникамыз бар. Әртүрлі жаңа негізгі арнайы техникалармен қамтамасыз етілген. Жалпы бізде енді 70%-ға қазіргі таңда техникамен қамтамасыз етілген облыс көлемінде.